Шыбын шіркей шыдатпай барады. Оңтүстік Қазақстан облысының үш бірдей ауданының тұрғындары тіпті дәрігерге жүгінуге тура келген. Өйткені шіркей шаққан адамда аллергия пайда болып, бет аузы ісіп кетеді. Қарақұрым, қанатты жәндік әтіресе Сырдария өзені мен су айдынына жақын орналасқан елді мекендерде едәуір көбейіп кеткен. Шағынғаны Саргөл ауылының тұрғындарын соңғы бірнеше жылдан бері шіркей әлікке салып келеді. Тіпті соңғы жылдары зиянкестер қара құрым боп қаптап келе жатыр екен. Қазір таңда өздеріңіз көріп тұрғандай, мына сияқты бетінде торы бар бас киімдердің өзі әсер етпей қалған. Оның ішіне де кіріп кетеді. Жыбырлатып, шаққан жері алдымен қышиды, одан кейін соңында тіпті ісіп те кетеді екен. Отырар аудандағы Саргөл ауылының тұрғындары көшеге денелерін тұмшаламай шыға алмайды. Өйткені таң атпай жатып даланы қара құрым шіркей қаптайды. Бұл жағдай жұртты әбден әуреге салып. Әлі масамыз болатын маса. Ол маса қорқатын адамнан. Ұрсаң қашатын. Бұл герой шетінен. Келетті қайта біткен сайын, бітіп қорғанған сайын көбейеді. Мал, бала, шаға. Бұл кішкентай балаларға далаға шығуға мүмкін емес. Иістен қашады екен ғой. Бұрын өзен бойында ғана кездесетін шіркей бүгінде аудан орталығына дейін жеткен. Амал таусылған жұрт зиянкестермен өз беттерінше қорғануға көшкен. Бет ауыздарына түрлі иіс сулар сеуіп, сықпамай жағып амалдап жүр. Мынау маз детский крем. Мынау балерин деген торт. Тортқа қосады екен. Осы екеуі мынандай бір ыдысқа араластырамыз. Мынаны құйып, балерин үстіне төгіп, содан әптен араластырамыз. Бұл сонысы бет аузымызға жағамыз, сол 4 сағат жобасында жетеді. Жыл өткен сайын аудан көлемінде шағымданушылар қарасы артып отыр дейді жергілікті дәрігерлер. Денесі бөртіп, аллергиясы асқынғандарға шұғыл көмек көрсету ісі жолға қойылған. Биыл әдеттегіден тым көп деп есептейді. Өйткені орталықтарда былтырлар онша көп кездеспейтін. Қазір мына орталық, Шәлдір орталығында да кешкі осы күндізгі аймақтарда жәлдегі адам мазалайды. Дарияның арғы бетіндегі елді мекендер, олар енді көбісіне күніне бір 40-50 адам дәрігерлік көмекке жүгінеді. Бұндай жағдай өңірде іргелес жатқан үш бірдей ауданда да тіркелген. Жергілікті биліктің бұл мәселеден хабары бар. Олар Сырдария өзенінің қос қапталындағы 9 елді мекенге дәрілеу жұмыстарын жүргізген. Сөйтсе де зиянкестер азаймай отыр. Енді аталған мәселе ғылыми жолмен шешіледі. Мына осы контргулятор пайда болғалы бері жаңағы үш аудан, 3-4 ауданға қатысты осылар шықты ғой. Шіркейлерді жою үшін бірінші бұның шығу тарихы менен оларды жою жолдары, яғни ғылыми түрде дәлелденуі тиіс. Соған байланысты облыс бюджеттен тиісті қаржы бөлініп, зерттеу жұмыстары жүргізіледі. Шіркейдің таралу аймағын анықтап, ғылыми тұрғыдан негіздеме жасау үшін облыс қазынасынан 7 миллион теңге бөлініпті. Зиянкестердің негізгі ошағы Көксарай су реттегіші деген болжам бар. Өйткені жәндіктер нысанға су жиналған жылдан бастап көбейген. Мамандар шіркейлер тек шілде шыққанда ғана азая бастайтынын айтады. Сондықтан тұрғындарға күн сығанға дейін шыдай тұруларына тура келеді. Қанат Жүнісбеков, Ерболат Әбіш, оңтүстік Қазақстан облысынан хабар 24.